Баршаңызға сәлем. 2-3 күнде қайталанып келе беретін бір тамақты жасаудан жалыққан болсаңыз, осы ерекше гарнирді менімен бірге дайындап көріңіздер. Жасалу жолы өте оңай, әрі көп уақытыңызды да алмайды, сондықтан видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен бізге осындай жарты кеседей майда вермишель қажет, шамамен 50 граммдай шығады, және 1 стакан толар-толмас 150 граммдай күріш қажет. Күрішті бөлек бір ыдысқа салып, бойындағы крахмалы кеткенше 5-6 мәрте суымыз мөлдір түске енгенше жақсылап тазалап жуып аламыз. Ендігі кезекте газ отымыздың астын осылай орташа етіп қойып, табамызды қыздырып, шамамен 2-3 ас қасықтай күнбағыс майымыздан құямыз. Майымыз қызғаннан кейін үстіне вермишельді салып, араластырып отырып қуырамыз. Вермишельді қуыру барысында газдың асты міндетті түрде орташа болып шығып тұру керек. Ал егер қатты шығып тұрса, вермишеліміз тез қызарып, тез күйіп кетуі мүмкін. Сол себепті осылай орташа отта әдемі болып қызарғанша қуырып аламыз. Вермишеліміз осылай әдемі қызыл түске енгеннен кейін үстінен жуып тазалап алған күрішімізді саламыз. Барлығын жақсылап араластыра отырып, шамамен тағы да 1 минуттай қуырып аламыз. Кішкене қуырылғаннан кейін үстінен салқын суымызды құямыз. Суымыз вермишель мен күріштің бойынан шамамен 2-3 сантиметрде асып тұру керек, және 1 шай қасық толы тұз салып, араластырып, толықтай қайнағаннан кейін қақпағын жауып, газдың астын ең баяу отқа қойып, шамамен 25 минут аралығында толықтай пісіріп аламыз. 25 минут уақыт өткеннен кейін газдың астын сөндіреміз және қақпағын бірден ашпай, тағы да 2-3 минутқа қоя тұрамыз. Біздің ерекше гарниріміз осымен дайын болады. Барлығын араластырып, дастарханға ұсына берсеңіздер болады. Көріп тұрғандарыңыздай осылай шашырап, әдемі болып пісіп шықты. Гарнирді кез келген подливпен, немесе қуырылған етпен, котлеттермен, балық өнімдерімен бірге ұсынсаңыздар өте керемет үйлесетін болады. Сіздерге және отбасыларыңызға ұнайды деген ойдамын, сондықтан міндетті түрде дайындап көріңіздер. Әсіресе бұл гарнирді түрік елдерінде көптеп дайындайды. Мен осындай үй жағдайында духовкада және банкада пісетін тушенкамен ұсынған болатынмын. Тушенканың дайындалу жолын каналыма кіріп көрсеңіздер болады, немесе описание бөлімінде ссылкасын қалдырамын. Видео ұнаған болса, каналыма тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар.